mırzalar, karsı ağınızlar. Aldarınızda keşimizin jürgüzüşüsü Nurlan Koyanbaye. Кешәре құрметті достар, Жібек жол арнасында түнгі студия бағдарламасы өз жұмысын бастайды. А, шоуымызды не істейміз? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Жақсы. Жақсы демалыс болды ма? Иә, жақсы демалыс болды. Иә, түнгі студия бағдарламасының осы екінші маусымын алғашқы бағдарламасына қош келдіңіздер. Bugün 21 Naurız. Yalpa, biz 31 Jeltoksan'da sonu türlüm boldu. Sol kezde biz aytkanmız, jaan jılda kezesemiz dep. Mineki, nağız kazaki jaan jılda kezesip otırmız. 3 ay demaldık. Jıl sayın osılay jasaymız desen de. Al, koş geldik. Koş gördük. Ya, alğaşkı bağdarlama kutlu olsun. Ya. Men kuanıp otırım. Nege kuanıp otsın? Osı jolı ekeumiz gana jürgizemiz koy ya. Салтанат, я Салтанат, көрермендер көп жазды, осы Салтанаттың сұрақтары өте қызық. Қайдан келді? Бірақ таңғалып тұрмын, неге екі орындық, әлі сол бір орындықты алып тастамаған? Өйткені, үш адам болып бастадық, ары қарай да солай жалғастырамыз. Қошеметтеріңіз, Салтанат Серкебаева! Салтанат, қош келдің. Қош көрдік. Қош келдің. Қалыңыз қалай? Қош жақсы. Демалыс қалай болды? Сәлем, сәлем. Баршаңызға сәлем. Рахмет қошеметтеріңізге. Отыра беріңіздер. Рахмет. Салтанат. Ұлттық биімен шықты. Ваня-ваня деген. Неге ондай би? Не деген күшті би? Күшті би қой айтыңызшы? Күшті. Кубадан келдіңіз ба? Бас би деген. Мен жалпы дәстүрге айналдырайын дедім. Әр жаңа маусым сайын бір бимен бір шығам деп. Би күшті енді. Рахмет. Бас киімге не болған? Бас киімге не болып тұр? Жоқ, әдемі болып тұр. Иә, күшті тұр. Киіміме сәйкес келді. Киімге бәріне иә сәйкес келіп тұр. Жаңа Фидель Кастро жарайды. Жаңа. Енді бірінші эфир болғаннан кейін бар әдемі киімді киіп келдім енді. Тамаша, дайынсың ғой. Дайынмын. Ерекше құлпырып. Иә. Ерекше құлпырып. Дәулет бір мәз болып қалды ма мен жоқ кезде? Мен жоқ. Мен де қуанайын деп отыр едім. Жоқ, қайғырып қайда кетті ана досым деп айтсам. Шын айтасың ба? А, иә, мына просто нервім менде кішкене. Содан қой десең. Сонымен... Намай тұрма, шешіп тесе алайын, ә? Шешіп тесе алайын, десең да. Ой, киіп аш десең, ойнап айтамын. Қалжың да ауат. Біздің бағдарлама сондай ғой просто. Қандай? Қалжың айтады. Аға. Жігіттерге қараймын, бүгін өзі не болайын деп жатыр. Қонақ кім, жаңа маусым, жаңа жыл. Дала ерекше жайнап тұр, құлпырып тұр, бәрі мәз. Жақында ғана көп ұзаған жоқ, жеңіс тойлатып жатырмыз. Оо. Ал мен дегем. Дәулет. Мә, сен де кей бол. Барлығымыз кей болайық. Онда мен де кейім. Қонаққа бірақ білмей тұрмыз ә, кім келетінін? Кім келетінін? Бүгін қонаққа сай киініп алдық. Білесіздер ғой кім келгенін, иә? Бүгін түнгі студия бағдарламасында ерекше қонақ қарсы алайық. Қошеметтеріңіз. UFC чемпионы. А, Дәулет, өзің бір. Қой қабырлай берейік, менікі дұрыс айтпай қап, ол енді өте мықты төбелесетін жігіт қой. Неғып дұрыс айтпайсың деп, тұрған жерінде бейтіп. Ағынша күшті сөйлейсің, келтіріп. Дәулет, ағынша сөйлей білемі әне? Ladies and gentlemen, member of Ultimatum Fighter Championship, Шавкат Рахманов! Қошеметтеріңіз, Шавкат Рахманов!
Рахмет, рахмет. Ya olsundan bizde sıkıratın bağdanama boğandı yok. Daha da bir koşemetleriniz Şafkat. Şampiyonumuz. Yelge oralı Şafkat. Assalamu aleyküm. Keş, hayırlı tın. Köngül kuy kalay. Aleyküm salam. Öte keremet köngül kuy. Jaqsı rahmet. Özleriniz kalaysınız. Jaqsı mı? Jaqsı. Jaqsı mı? Jaqsı. Koşna mı? Dağıstan geyim var. O sınavir bulay alıp istayım oydum. Bəyər jaqsı. Biz əzilin bərgəz alıp istayımız. Tamaşa, yendi jaqında qana Amerikadan oraldın. Şın jürekten kutuqtayımız. Yeniz kutlu olsun, Jaqsat. Rahmet. Rahmet. Бәріңізге құтты болсын, жеңіс бұл. Бұл менің жеңісім емес, бүкіл Қазақстан жеңіс. Тамаша. Я, Шафкат, көк туыңызды биікке көтеріп жүрсін. Жалпы осы елдің атынан алғысымыз шексіз. Және де осы түнгі студия бағдарламасының атынан, көрермендердің атынан кішкентай сыйымыз бар. Қабыл ал. Сый. Рахмет. Шапан шеш қойын ба? Шапан да шеш қойын болатын шар. Сұқ болатын жерде. Сұқ көтетін жасында. Мына жерге іліп қоямыз. Иә, осы жерге іліп қояйық. Ал, тағы да бір шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы жекпе-жек қалай өтті, содан сұрақты бастасақ. Жалпы өзі Шафкат сұхбат көп бере бермейді. Қазақ тілінде сұхбат береді, қазақ тілінде. Не? Енді жеңіске жеткеннен кейін қуаныштың шегі жоқ. Қаншама еліміз, қаншама бауырларымыз қуанып жатыр. Мен үшін ол үлкен бақыт, осындай қазақтың көк туын Америкада көтеріп, осындай қазақша сөйлеу. Енді не десем болады, маған шабыттандырады ғой мені осы Қазақстан. Құдайға шүкір. Рахмет, рахмет. Бұдан ары қарай да иншалла осы үйсін белуін әкелу ойда бар иншалла. Әумин. Құдай жеткізсе әкелеміз. Әумин. Бір енді бізден еңбек Құдайдан ары қарай. Нәтиже? Тамаша. Сол жекпе-жек туралы айтсақ, өзің қарсыласың туралы айтсақ, біз енді қатты уайымдадық. Кім шабыттандырады дедіңіз жаңа? Еліміз. А, еліміз дейсіз бе? Е, еліміз. Әйелім деп естідім де? Әйелім. Ол да шабыттандырады. Басқаша. Осындай сұрақта салтанатқа беріп қойдық. Салтанат қылғындырмайтын шығар деп енді. Енді қарсыласым туралы біз енді өз мықты қарсылас екен. Иә. Енді қарсыласым туралы айтатында енді мықты ғой енді ол топ 10 деген енді Қазақстанда енді болған жоқ енді бұлай. Ондай неге деңгейге жеткен. Құдайға шүкір жетіп жатырмыз. Біздің артымыздан жастар жетеді деп ойлаймыз енді. Қарсыласымыз Джефф Нил болды, қара жігіт. Айтты ғой әйтеуір. Мен оған вызып тастадым да төбелессек деп ол ұсынысымды қабылдады. Ойлады жеңем деп, бірақ қателесті. Көрдік қателескен. Енді қазір жаңа рейтинг құтты болсын. Қателеспесем 6-шы... Иә, 6-шы орындамыз қазір. Ондықта 6-шы орында. Әлем бойынша. Әлем бойынша, әлем бойынша. UFC-дің төрінде. Енді тағы да бір ұсыныстар жасаған шығарсың, вызовтар. Вызов па, енді біз вызов тастадық енді. Әрине, бәріне қызық болып отыр, кіммен шығады. Иә. Шафкат кіммен шығасың деген сияқты. Енді ары қарай бір екі қарсыласымыз бар. Негізінде UFC-мен өткенде сол әрине арнайы осы бір күн қалып үйге қайтпай, Дана-Уайтпен сөйлесіп, кішкене жоспарларымызды айтып, озын жоспарларын айтып, сөйлесіп қаламыз енді. Көреміз, уақыт көрсетеді. Қашан дайын болсам, жекпе-жек беруге дайын олар. UFC-ді сонда әйел адам басқара ма? Жоқ.
Дана, Дана деген әйел кісі емес пе? Жоқ, Дана. Әлемде бәрі қазақ емес қой. Иә, Дананы жігіт емес, Дана Уайт. А, ер адам. Жаңа ұсыныс тастадық деп айтып жатсыз ғой. Иә, суретін көрдім, мен жекпе-жектен кейін Дана Уайтпен бірге, әңгіме болғанын түсіндік. Бірақ қазір белгісіз, иә, келесі қарсыласым. Белгісіз. Кім болады деп ойлайсың? Және де өзің ыңғайлы кім жоқ, ол жерде енді рейтинг бәрі жоғары, ыңғайлы қарсылас жоқ шығар. Енді ол жерде бір әйтеуір ыңғайлы деп айту қиын, негізінен бәрі де мықты ғой. Былайына бәріне дайынбыз біз, кім болса да. Дайын болу керек. Шығуға шығамыз, аямаймыз. Сәттілік. Енді қалай ойлайсың, жалпы көрермендердің сұрағы ғой. Жалпы енді сен сол жақтан Дана Уайтпен сөйлесіп келе жатсың. Бізге айтшы, енді қашан болады? Енді ойлаймын, енді жазда или күзде болады деп ойлаймын. Сол Лас-Вегасте, иә? Иә, Лас-Вегасте ма, қай жерден екенін білмеймін. Сол туралы сұрайын деймін, ылай Лас-Вегасте бола ма, жоқ ауыстыра бер ма, Дубай? Білмеймін, әйтеуір Америкада маған тек қана Лас-Вегасте жекпе жектер беріп жатыр. Білмеймін енді. Ол жақсы. Өзіңе ыңғайлы. Маған ыңғайлы. Үйреніп қалдым сол жерде сізді. Ол UFC-ні осы ма, әйтеуір сол Шавкат тек қана Лас-Вегасте төбелессін деп беріп жатыр ма, түсінбедім. Сол жер бұйырып тұр ғой деп па? Жалпы енді осы дайындық туралы айтайық. Біздің көптеген тек қана осы аралас жекпе жек емес, басқа боксшыларымызға да айтатын болсақ, осы Лос-Анджелес, Лас-Вегастың жанында көп дайындық жасайды. Неліктен өзің де сол жақта дайындалдың ба? Енді біз Америка құрама штаттарына барған кезде осы төртінші рет барып жатырмыз. Бәрінде сол Майамиде дайындаламыз біз негізі. Майамиде. Майамиде. Ары қарай бір апта қалған кезде Лас-Вегасқа ұшып барамыз. Неліктен Майами, ол жерде бір база бар ма? Иә, біздің пляж бар ғой. Пляж бар айтқандай. Салтанат тек пляж. Пляж қыдыру бізде ондай жоқ десек те болады. Енді пляжға барамыз енді шомылуға әр жексенбі күні, жексенбі, сенбі күні. Сенбі күні барамыз. Неге дегенде баня бар ол жерде, монша, сол жерде шомылып кішкене демалғанда ол да бір жаттығу сияқты ғой біз үшін. Иә, иә. Содан кейін шомылып кішкене. Бізге ұқсайтын баня ма, жоқ американдарды ерекше ма деген? Енді бізге ұқсамаса да бізге, біздің банялар ғой, сауна сияқты ғой енді. Енді монша ғой. Олай біздегідей баня ол жоқ. Сау бол. Сөйтіп жүрміз. Үнемі қазір уақытынан бұрын жеңіске жетіп жүрсің, уақытынан бұрын жеңіске жетесің, біз қуанамыз. Шыны керек, кейде саған тиген соққылар бізге тигендей қарап отырамыз. Ай деп шебейді, ай деп, ұрмаса екен деп. Бірақ шүкір, Аллаға шүкір, үнемі уақытынан бұрын жеңіп жатсың. Бұл неден үйді сағынасың ау деймін соған қарағанда, тез жұмыстарды бітіріп қайтадан Алматыға немесе Шымкентке кетіп қалуға. Одан қуана айтып отырамыз, бірақ тағы да бір сұрақ ретінде сұрағым келген, мына соңғы төбелестегі мынау не бар ғой, тұншықтырып ойын тоқтатып тастадың, жеңіп тастадың. Бұл енді ауылда қатты дамыған осы бала күннен келе жатқан прием емес па? Іншектерге істеп көрдік қой басында, братишка, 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 успокойся, успокойся, иә, тыныштал, тыныштал деп. Бұл неге, бұл үнемі осы... Мен Шавкаттың бір видеосын көрдім, Майамиде сөйтіп жүреді әрі қарай. Оған дайын болмай шықты ма ол? Әлде бойыңның ұзын? Дайын дегенде, енді екеуміз де шаршадық, шынын айту керек. Сіз дайында, орысша айтқанда характер болды, үшінші ролын. Мен де соққы өткізіп алдым, о да соққы өткізді. Екеуміз де, не дейді, өте тартысты жекпе-жек болды. Соның үшін енді мен де бір көрсетейін дедім, осы әйтеуір бәрін тесті жеңбей кішкене мен де таяқ жеп шыдайын көрейін көрейік деп подыгрывать етейін. Енді бұл удушение дегенде ол жерде мен айта алмаймын, біреуді қазір шыға саламын да бүйтіп тесті жеңіп тастаймын деп. Ондай айтсаң төбелесе алмай қалуың да мүмкін. Неге дегенде сен миың тек қана сол затты ойлап қалуы мүмкін. Бір негені қатты қаласаң соны ойлай бересің ғой енді. Машинаға келсе тек қана машинаны ойлайсың, колесоға қарап жүресің. Дәл осындай. Машина демекші айтпақшы осы. Машина салтанат сез көшіп кетеді ғой, үйіншідір машинаға. Қызық сұрақ қойғым келген, рингке болады ғой. Мысалы біз сахнаға шығардан алдын кейде адам болғаннан кейін. Қандай? Адам болғаннан кейін сахнаға шығардан алдын кейде болмайтын бірдеңе ойлап кетесің. Мә, светті өшірдім ба деген сияқты. Рингке шығар алдында бір сондай бір болмашы ойлар мазалай ма, әлде нені ойлауға тырысасың көбінесе? Иә, енді рингке шығатын кезде ондай ойлар вообще ұшып кетеді аспанға. Ешқандай ой келмейді басыңа. Тек қана жекпе жек, қарсылас,
Қаз төбелесің. Оны дәулет екеуміз сезіне алмаймыз оны. Сезіне алмаймыз. Бір негізінде жарысқа шығып көру керек қой сіздерге. Мысалы, түнгі студияға дәулет. Қайда шығу керек? Жарысқа шығып көру керек қой сіздерге. Баскетболдан? Иә, баскетбол. Футбол болса да. Жоқ, енді сеземіз біз баскетбол енді айтып жатырмыз. Енді бұларға енді бұл UFC, Las Vegas, UFC-нің төрі деген сияқты. Дана Уайт. Иә, Дана. Жоқ, айтыр күресіп көру керек қой. Күресіп? Иә, қазақша күрес болса да, сен. Маған қарама. Мен көрдім бір рет. Көрдім Таразда, Тараз. Қандай болды? Өнер барысына. Иә. Хабарлайды, шығам, үйді жаңа келіншегімде осында отыр, отбасым. Хөй деп кеткен ғой мен. Мен барам, қайтам, тез-тез қайтам деп. Барып, хабарлап шыққан кезде мына екі қолым істемейді. Қарсыласқа бейді, барсам, ауыр, мына екі қолым. Сөйтсе маған халықтың несі, сенің уайымың. Өйткені мен дайындықта көп жүргізбедім ғой. Содан кейін мен спорттағы жігіттерге басқаша көз қарас, тіпті кеше Асқанға да айтып отырмын, сен не деген мықты жігітсің деп. Сондықтан мен осы бір өнеріммен айналысып жүре берем ба? Енді оны дұрыс қой. Әркімге өзінің жұмысы бар деп ойлаймын. Иә. Соған жаралған деген сияқты, соған қабілеті бар. Дұрыс. Біз түнгі қолдаймыз отырып. Иә. Түсінем. Рахмет. Жігіттер кез келген көрінер, мен кім қолдайтын, иә? Тамаша, Дәулет, бізде видео бар сияқты, иә? Курик. Вот нас мент остановил специально, чтобы сфоткаться. Супер звезда. Шавкат, осындай сөйтке түсуден кейін бір өзінше оқымайсың ба бүйтіп жаңағы? Жоқ, жоқ. Мен негізінде айтқан бірінші рет негізінде әлем чемпионы болғанмын 2013 жыл. Жас едім ол кезде, 18 жаста. 19-ға толмай тұрып, бір үш күн қалған кезде чемпион мері болдым мен. Қазақстан, енді Қазақстан артынан команда болып бар, сол кезде мен чемпион болғанмын. Сол кезде айтқан мына жас жігіт, мынау ондай нені көтере алмайды, кетеді ары қарай. Жас кезінде, иә. Иә, жас кезінде сол кезде көтере алмай қалды. Сондай деп естігенмін, бірақ Құдайға шүкір келіп жатырмыз сол жолмен. Нағыз чемпион. Иә, ондай спортшылар бар енді, жас кезінде чемпион болып көтере алмай қалатын. Ау, Салтанат. Осы жақында жеңіспен оралдыңыз елімізге. Әдетте көріп жатамыз ғой жаңалықтардан, жаңағыдай аэропортта келген кезде халық күтіп алып, бір бизнесмендер немесе кәсіпкерлер ерекше сыйлық беріп жатады. Автокөлік дегенге жаңа есіме түсіп кеткен сұрақ қой. Ел білмейді. Болды ма сізде? Е, былайына енді көлік сыйлаған болды. Енді осы рет сыйламаса да разамыз ғой, әйтеуір қолдаса болды ғой. Жангер шын жүректен. Енді сыйлық дегенде біз енді біреуден қатты сыйлық күтпейміз. Құдайға шүкір, өзіміз сауатқанымызға жетеді. Оның үшін жүрген жоқпыз. Былайына енді әртүрлі біздің жас жігіттерімізді қолдасын бізге, бізді қолдағаннан көрі біз Құдайға шүкір табысымыз өзімізге жетеді. Біз енді табыс демекші, табыс демекші. Жалпы табыс туралы сұрауға бола ма? Енді білеміз ғой, бокс, UFC-де бір қаражат болады, гонорар дейміз ба? Гонорар болады. Соны айтып кетсек, қанша ма? Бәрімізге қызық. Мен сразу неге инстаграмға кіремін ғой, кейде сразу Тенгри Ю шығады, Шавкат Рахмонов осындай осынша 100 000 бонус алды деп шығады. Ақшаны санаймын бірден ғой, ол елге қанша ақша алып келеді екен деген сияқты. Мен де соны оқыдым, 100 000 доллар деп. Өйткені жаңағы қарсылас салмағы көп болғандан саған көшіп кетті деген сияқты. Иә, сондай болды иә. Әрине негізінде UFC бойынша, если сен салмақ істей алмай қалсаң, екеуіңде бой вечері болса, сол кезде сенің ақшаң кім салмақ істей алмайды, салмақ істеген адамға өтіп кетеді. Жақсы ереже екен, иә? Е, дұрыс қой енді. Сен, мен негізінде ақырғы 2 кг салмағымды 2 сағат қудым. Таңертең тұрып, сағат 6-та 5-те тұрып, жоқ 5-те емес, 6:30-да тұрдым. 5:35-те деп бәрін тастайды ма? Ұмытып кеттім сондайда. 6:00-да тұрып, ары қарай салмақ қудым, 2 сағат қудым мен шаршап. Оны айта алмаймын мен, кім салмақ қуған оны түсінеді. Сағат сайын әр сағатта 1 кг ба? Сондай ғой енді примерно. Салмақ қуу қиын ғой енді. Мықты. Осы тұрғыда мен күнтізбеңіз туралы сұрайын деп едім. Жоқ, ақша туралы естімедім мен. Ақша туралы. Қайсысын айтайын мен, қанша ақша? Қанша түсті? Қанша түсті? Соңғы ма? Есептеу керек шынын айтсам, қазір есептеппін. Әлі берген жоқ па олар? Жоқ, берген негізінде қазір енді
толықтай емес. Айтпайды осы. Мен бар қанша студия қонақ келеді ғой, әртістер болсын, әншілер қанша. 200 000 доллардан кішкене жоғарылау. Тамаша. Мен сол Америкадан ақша келсін деген ғой елге. Е, енді елімізге енді біз енді біз алып келіп отырмыз. Біз шығарып отқан жоқпыз ақшаны. Дұрыс. Қолдан келгенше аз болса да. Кіре берсін, кіре берсін. Деп жайлап кіре берсін. Есесіне. Әңгіме ақшада емес, я. Есесіне миллиард доллар тұратын біздіге қазақ жастарына мотивация сыйладың, брат. Сол үшін біз шын жүректен саған көп алғыс айтамыз. Әнде кинодағыдай ақшаны чемоданмен бүйтіп әкеп бере ма әлде? Жоқ, мен ойлаған ғой, UFC-де сондай. Біз неге бұл сұрақты қойып отырмыз? Майуэзер. Майуэзер жаман қызықты жерді, бір сүреті бар ғой, бүкіл жаман білім. Бұл бір долларын ба, біз жай қойып сүреті бар ғой сондай. Одан кейін қызығып атқамыз ғой, біздің Шавкат қашан түсіреді екен ондай сүрет деп. Сұрайын дегенім, жаңа сізде сосын сіз десем сен де айтайын бауырым, дұрыс қорқып отырмын да, сен де дұрыс бауырым деп қала ма деп. Сіз десең қателеспейсің. Иә, жай барып үйге барып жатасың спокойно. Сіз деп құтылсын, ұйқыңды ішіп қазір формада отыр да Шавкат. Қарындасында ол мен әлі бойда отырған сияқты Шавкат. Қарындасында ережес аралас жекпе жекте екен. Жалпы көп ақылдасып тұрасыңдар ма, жаңағы алмасу дейді ғой, тәжірибе алмасу, ақыл сұрай ма, немесе өзің ерекше айтып. Неше ағайындысыздар жалпы? Жалпы төрт ағайынды. Екі ағам бар, мен екі қарындасым. Ағаларыңыз немен айналысады? Олар да спорт? Спортмен енді оларда мүмкіншілік болған жоқ, ондай қарапайым отбасыдамыз. Біз әйтеуір мен енді сәл еркесі болып уақыт бөліп, иә, жұмыс ерке жоқ, жұмысқа баратын едім мен, бірақ жұмыстан кейін базада баратын едім жаттығуға, шынын айтайын. Мықты, мықты. Біз негізінде қарапайым семьеден не десем болады, базарда жұмыс істейтін едім, әйтеуір сол фрукты сататын едік, әнді ана қай базарда жұмыс істедің? Қарағандыға келгенбіз біз, шығыс Өзбекстаннан көшіп сол жақта жұмыс істейтін едік. Әр түні сағат таңертең сағат 5-те 6-да тұрып жұмысқа кететін. Күшті жұмыс қой базардан. Иә, күшті. Мен базарда тауық саттым. Мен де базарда лайк өсіп кетті. Сен де базарда жұмыс? Тәжірибе алмасып тұрасыздар ма? Жоқ, мен базарда. Жоқ, қарындасым, енді ақылым айтамын, қандай не істеу керек екен. Әрине, былайына озымға қарағанда енді қыз бала болған соң оны да қатты қаламаймын негізінде. Уақытынша енді аға ретінде мен қолдаймын. Енді аға ретінде әйтеуір қолдаймын. Былайына мен қарсымын бәрібір. Бүгін келгенде салтанат көп сұрақ қоймайтын еді. Иә, дұрыс. Неге? Ол кісіге де қоятын едім. Жалпы қарындасың ондай спортқа қатысаң қарсысың, иә? Енді қарсы болғанда енді ондай өзінің шешімі болғаннан кейін мен өзімнің шешімі сол аға ретінде қолдаймын. Былайына енді басқа бір бөтен адам ретінде қолдамаймын. Спорттан бос уақытыңызда немен айналысасыз? Кино көресіз бе? Телефон шықпаймын? Мен ерекше құттықтағым келіп отыр, өйткені біз оны білеміз десең. Шавкат бауырымыз әлемде жалғыз тұңғыш деп айтайықшы, жалғыз тұңғыш қазақ UFC соңғы приставкасында бар. Ойындарында UFC. Иә, оны ол қалай болды, рұқсат сұрады ма? Қыз балаларға түсіндіріп кетсең, күшті ақпарат қой. Компьютерлік ойын. PlayStation емес пе? Иә, PlayStation-да компьютерлік ойын, ол жерге әр нені ала бермейді деген сияқты. Ол қалай жүзеге асты? Ол үшін сізбен келісе ме? Сол туралы келісім бола ма? Келісім болмайды. Неге дегенде, біз уже UFC-мен контракт жазған кезімізде біздің ол қандай да права болса, олар сата береді, бізге ақша аз береді. Бермейді десе де болады. Енді UFC енді дамып келе жатыр барлық жағынан, иә, мысалы сондықтан. Енді UFC деген үлкен компания, ол әрине бірінші очередьте өзінің қалтасын ойлайды, ондай көп ақша бермейді негізінде. Былайына енді абырой үлкен болған соң біздің әр жастарымыз спортпен айналысқан бәрі шыққысы келеді. Енді абырой ғой бұл, енді былайына ақшаға қараса вообще шықпай қою керек қой. Енді осы жастарға бір ақылыңды айтсаң, мотивация болсын. Енді қаншама өзіңді көріп жастар қазір дайындалып жатыр, жаңа дұрыс айтасың, ақша үшін емес, сол жаңағы үлкен жекпе жектің төріне барғысы келеді, өзің сияқты өнер көрсетіп. Жастарға не айтар едің дайындықта? Дайындықта ма? Дайындықта әрдайым
режим сақтаңыздар. Бірінші, и асықпаңыздар жастарға айтатыным. Асықсаңыздар, қателіктеріңіз болуы мүмкін. Ешқашан асықпай, күтіңіздер, күтуді біліңіздер. Шыдам болу керек. Әрдайым жаттығуда сіздерде мәрнеге қалыптастамау мүмкін. Сіздер істеуге бір прием болсын, не болсын, сабырмен келеді бәрі. Бір біз енді қандайдар әдіс болсын, қандай қалқындыру болсын, оны мың рет, он мың рет істегеннен кейін, содан кейін... Қайталап бор, дайындалып. Асықпау керек. Асықпау керек. Жаңа, осы UFC-ге қалай келгеніңіз туралы айтып берсеңіз, себебі жаңа айттыңыз да, базарда жұмыс істедік деп, содан кейін үзіліп қалды. Базарда қалай айтты көріп қалған ғой. Неге UFC-ға тоқталдыңыз? Бокс бар, басқа да әртүрлі спорт түрлері бар дегенім ғой. Иә, енді боксқа қатты ұнайды. Қатысқанбыз боксқа да. Боксқа шығуға мен документім болмады ол кезде. Сол үшін шықпадым ғой деймін. Мен қалаған негізінде Қарағандыда жаттығушылар көріп, о, мына сен шықсай деген кезде, мен оларға даже түсіндіре алмағанмын мен. Менде әлі документім дұрыс емес әлі. Енді келіп жатсың. Енді келіп жатырмын мен деп. Сондай деп айтқан жоқ, мен шыға алмаймын дегенім жоқ, кетіп қалдым сол. Сонымен сондай. Емімі өзіме қатты ұнайтын еді, бокста қатты ұнайды. Содан кейін жайлап емімі қосып кеттік енді. Тамаша жақсы. Бір жолды таңдаған дұрыс. Мен андадан жүрде жүрмін. Негізінде жастарға да айтатын, не қалайсыздар, если қаласаңыздар, бір жолды таңдаған дұрыс. Если былайына екі жолды ұстау, екі спортты ұстау қиындау болады. Енді UFC деген оңайшылықтан шығатын зат емес. Ойлайтын шығар, Шаукат барып тез-тез, ана 5 бойды отырып тез-тез, ана 200 мың доллар ақша істеп алды деген сияқты. Оған 10 жылдап, айттым ғой, сабырдың түгі сары алтын. Сондықтан жылдап-жылдап істеген еңбегіміз енді осының несін көрсетіп отыр, жемісін. Оның ар жағында 10 жыл бар. Қаншама тер, қаншама жарақат. Мені дайындаға алдым, көрген адам айтқан, мен қоя салам деп кетіп қалатын еді. Әркімнің жұмысы емес ол. Шыдай алмай. Адамдық, сабыр. Өзінен кейін жастарды қарап жүресің бе, бақылап? Кімді айта аласың? Мысалы, мықты спортшы өсіп келе жатыр деген. Енді жастар дегенде жастар көп қой. Былайына бар 4-5 бала бар. Құдай қаласа. Енді атын айтпай қой, енді уақыт көрсетеді. Мен қазір айтсам, ол шыға алмай қалуы мүмкін де. Жалпы кейін оларға көмектесуге дайынсың ба? Көмектесуге, әрине. Өйткені олардың шығуға жеңіл деген шығар, өзің бар болғаннан кейін. Иә. Болашақта. Болашақта біз енді пойыздың алдына кетіп отырмыз енді. Біз бәрін әрине. Алдын ашып кетіп отырмыз. Артымыздан ерген балдарға оңай болады деп ойлаймын. Тамаша. Бізде бір видео бар. Рұқсат болса, оны біздің авторлар дайындаған екен негізі. Ал онда экранға назар аударайық. Ойлаған. Шавкат Рахманов. That man. Gives me chills. The tenor in your voice changed. It did. Yeah, it went up an octave. I've never interviewed him. I've never spoken to him. But I can see the goosebumps here. I feel like I would get nervous. But you want to. But I want to. Next, шабыттан отыр ғой кәдімгідей. Yeah. Жалпы, сіз айтып, сіз бір интервьюіңізді осыған жаңағыдай комментарий дейді ғой. Пікір қалдырып, сіз әйелдердің осындай пікір қалдырғаны маған ұнайды деп. Әйеліңізге ше? Ұнамайды деп. А, ұнамайды деп. Ұнамайды деп. Әйеліңізге де ұнамайды деп. Өзі ұнайды деп айтқан жоқ. Ұнайды деп айтқасыз ба? Ұнайды деп айтқан, бәсе көрдім. Кімге ұнамайды ол жерде? Қандай еркек адамға ұнамайды әйел? А, бәсе. Әйеліңіз ұнамай ма? Ұнайды, ұнайды. А, болды. Шавхат мырза? Қызғанады ғой, не істейсің енді? Не істейсің? Осында красавчик болсын, не істейсің? Иә, дұрыс. Енді қиын ғой десең. Енді спортшы ретінде комплимент айтып жатыр ғой. Иә, спорт. Біз енді осының бәрін көріп риза болып жатырмыз. Қазаққа қанша көңіл бөліп жатыр бұл енді танымал жаңағы UFC-дің комментаторы, жүргізушілері, шоумендері, тамаша қошеметтеріңіз. Жалпы енді Шавкатты көп қинамайық, өйткені барлығымыз білеміз, осы 2-3 күн бұрын ғана Америка Құрама Штаттарынан келді. Америкада дәл қазір танытып жатыр, қателеспесем, джет лаг деген нәрсе бар. Қазір ұйқың келіп тұрған жоқ па? Бәрі үйренген шығарсың болды. Қазір отырмақ ойын ойнасақ, ұйқы ашылатын сияқты. Иә, бір ойын ойнасақ. Жақсы. Екеу ойнайық. Абайлап ойнайық, абайлап. Әр формада демалып тұрды. Құдайға шүкір костюммен келді. Қазір экранға белгілі спортшылардың немесе танымал адамдардың бір бетіндегі мүшесі шығады.
бір фотосы. Мүмкін ол сіздің қарсыластарыңыздың бірі болуы мүмкін. Соны сіз, иә, сол мүшесі арқылы тауып алыңыз керек кім екен. Е, қол тығады. Жақсы. Тамаша. Біразын көрдіңіз, танысып қалған шығарсыз. Бұл кім? Білмедім. Мен еріне қарамай дегенмін. Жон Джонс. Мүмкін сіздің қарсыласыңыздың бірі болған шығар. Дұрыс жауабын көрейік. Болым, дұрыс. Джон Джонс. Тамаша. Келесі. Күне, қобал жуады. А, мынандай? Макгрегор деп. Иә, Макгрегор. Макгрегор. Соған оқы, қазір дұрыс. Иә, өте дұрыс тапты, келесі тұр. Келесі. Мәссаған. Хабиб шығамын. Кім саусағы? Дұрыс жауап. Әрине, әрине, дұрыс. Хабиб. Көрсетіп емес. Кең танылған. Сомен соңғысы, соңғы сурет көрсетейік. О, кімнің құлағы? Мәс. Менге ұқсап көреді екен деп қойса. Сіздікіне ұқсайды екен. Өзіңдікі. Сонымен жауап өзім деді. Дұрыс жауабын көрейік. Осы кезде негізінде пандемия болған. А? Пандемия кезінде болды осы бой. Шаштарым өсіп тұр ғой. Шаштарасқа да барған жоқ. Шаштары жалпы қалған дейді. Иә. Бірақ жаңа айтып жатырмыз. Істемеген кезде. Иә, иә. Хабиб кіргізбеді ешкім. Хабиб Альварес деп айтып жатырмыз. Әлемдік осындай UFC жұлдыздарынан осы соңғы жекпе-жектен кейін жеке өзіңізге пікір білдірген. Жазып, звондап. А, жеке. Директке жазып. Құттықтап. Жоқ, құттықтаған көп болды. Енді бәрін айтпай қояйын. Енді былайына анализ де көп болды бойды. Мына жерде мынша одар өткізіп алдық деген. Біздің Қазақстанда да эксперттер көп болды. Мына комментарияны битбол қойсын. Біз бәрі эксперт екен. Біз де ойлап қой, мен қалай төбелесіп жүрмін. Менден мына жерде мықтылар бар екен ғой. Ойы да несі де. Талқылап тастаған. Иә, талқылап тастаған. Қай жерде қандай қатай, қандай одар өткізіп алғанымды айтты. Видеодан оңай ғой, бәрін тоқтатып көру. Тағы да бір видео дайындап қойған едік, рұқсат болса. Жақсы. Тағы видео бар ма? Иә. Кавказ шаршаттыңдар ғой. Due to a rear naked choke and still undefeated Shaukat Nomad Rakhmonov. Я с победителем Шавкатом Рахмоновым. Рахмет, сэр. Дәл осындай киім киіп жүрген еді. Иә. Бұл жерде иә. Біз енді бас киім жайлы әңгіме қылғымыз келді. Оған кигізген күшті болады. Ең бірінші рет. Басына былай бүйтіп. Ең бірінші рет бұл ой қайдан келді? Кім бірінші осыны қолдады? Қайдан басталды жалпы? Қарағандыда түсінікті күн суық киіп жүреді бәрі. Иә, иә. Басталды десе, менікі ме елік сыйлағаным ба? Жоқ. Жалпы осы стиль тымақпен шығады. Жалпы. Енді білмеймін, енді бір қазақтың бір тымағын көрсетейік дедік қой мына. Былайына бұрындан енді UFC-ге келісім шарт жазған кезде ой болған, енді Құдай қаласа осы UFC-ге шықсам бір жақсы бір тымақпен шығайын деген ниет болған. Бірден сондай болды, шапан емес. Шапан емес, енді шапан мен рұқсат бермейді ол жақта. Неге дегенде басқа Venom деген қазіргі таңда Venom бар, контракт бар сол UFC-мен жалпы. Бір апта қалған кезде сол UFC мен біздің бар бәйіс осы киіммен жүру керек. Сол киім демеушінің. Иә, демеуші. Тымақты біз арнайы әрдайым барған кезде суретке түседі. Түсіріп, не дейді, разрешение сұрайды. Тексеріп. Ішінде жарнама жоқ па деген сияқты. Иә, сондай сияқты. Әйтеуір сол тымақты өткізеді деген. Ал жалпы сол жекпе-жекке шығып жатқан кезде әнмен шығасыздар ғой, оны кім таңдайды? Өзіміз таңдаймыз ғой. Өзің, иә? Қалаған анамын. Или көмектесе ма бір осы әнді алшы деген сияқты. Ондайлар болады енді. Жалпы өзіме ұнаған әнді шығамын ғой. Ешкім маған ешқандай бұйрық бере алмайды. Өзіне былай сезіп жаңағы рух беретін бір өзі. Тау-тау адам. Атмосфера адай өзіне ән керек, иә? Адай күйімен шыққан. Бірінші ойымда адай күйімен шыққан. Өте керемет күй ғой енді адай күйі деген енді. Шынымен адай айтыр. Қазір езгерлендіріп жібереді. Езгерлен төбелескен кеп кетеді ғой біреумен. Қоймаңдар, адай қоймаңдар. Аман есен қазір жіберейік үйге көтеріп. Келесі жекпе-жекке бар ма осыны? Осыны таңдап қойдың деген сияқты. Жоқ, ол неде шыға ма? Жүгіріп келе жатыр. Енді жүрекпен шығады. Енді оймен. Енді былай. Қатты ұнайтын әндер жетеді ғой бізде. Ән деген енді проблема жоқ. Енді тымақ жайлы әңгімені қозғадық. Тымақ жайлы әңгімені қозғадық. Енді мен бір біздің түнгі студияның тілегі бұйырса, әлемде бүкіл адам осы сенің төбелесің арқылы
тымақ киіп жүрсің деп айтқымыз келді. Африкада да қиналып, Дубайда да. Иә. Өте танымалы қазақтың ұлттық бас киімі бола берсін. Әлем тани берсін. Болады, құдай. Сатып ала берсін, ақша бізге келе берсін. Өзіңе рахмет, алғысым шексіз. Осындай уақытыңды бөліп, түнгі студия көрерменнің алдына келгеніңе рахмет. Жалпы сәттілік тілейміз. Қазір енді демалыс, шамал демалып ал. Рахмет. Үлкен жарыстарда сәттілік тілейміз. Жақсы жаңалықтар көп болсын. Мультивалюталық карта керек пе? Кейсел Актив Супер қосымшасында ОГО картасын онлайн ашып, әлемнің кез келген нүктесінен сауда ақысын төлеген кезде 50%-ға дейін ОГО бонус алыңыз. Толығырақ Кейсел және Актив кезет сайттарынан немесе супер қосымшаларынан біліңіз. Кейсел. Я, осымен бағдарламамызды біз аяқтаймыз. Жоқ, аяқтамай тұрайықшы. Бір қолқа салғым келіп тұр. Енді қазақта ақын келсе де, батыр келсе де үйге жақсылыққа жорып, жолын сұрап жатамыз дейміз. Дәл осы орайда мен бір қолқа салғым келіп тұр. Нұрлан мырзаға, Шафкат бауырымызға. Менің ұлымның тұсауын кессек деген бір ұсыныс айтқым келіп тұр. Көшеңізді басып, біз келе жатырмыз, үнемі ағалық жолды көрсетіп жүресіз, ағалық ақылыңызды айтып жүресіз, үнемі қолдау көрсетіп жүресіз. Бүгінде бір қолдау көрсетіп, балама бір ақ жол тілесеңіз деген ниетім бар. Және Шафкат бауырымыз өзінің жеңіс жолымен менің және осында келіп отқан достарым бар. Ақын да, батыр да осы жерде деп айтып тұрмын ғой. Сырым Жандарбек Бұлғақов, Сырым Әуесхан деген достарым шақырып, бірге осы тұсаукесер рәсімін өткізсек деген ойдамын, рұқсат болса. Өздеріңіздің жолдарыңызды берсін деген ниет, қазақ өзі әрбір жақсы істен ырымдап, ниет қылып жатамыз, рұқсат болса. Мен енді Жандарбек пен Сырым шақырамын, ой, бұл кісілер нағыз. Қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Науырыз құтты болсын келе жатқан. Иә, науырыз құтты болсын келе жатқан. Уағалейкум ассалам. Әдем, ортаға. Қалайсыздар? Нұрлан мырза, ырымдап жатырмын. Тұсауын кессеңіз, бір шетінен Шафкат, бір шетінен Жандарбек алғашқы қадамдарын жасауға себепкер болса. Біз жетектейміз ғой, иә? Жетектейсіздер, иә. Ап, бәрекелді. Ал баламды... Қайсы бала? Реквизит деп жатсаң. Андадан кесес. Тау-тау адам деген осы ма? Ой, сәлем! Ал амандасықсы келіп тұр, иә. Үйзе адам тұрды. Ой, копия, копия. Әгіле, әгіле. Машалла. Ал, қошеметтеріңіз. Ал, келіп алам. Ал, бісмилла. Тәй-тәй істейміз. Тәй-тәй-тәй. Ал. Байлап берсен. Қошеметтеріңіз. Қазір, әйі. Иә, дәл солай, дәл солай. Әйі. And now. Иә, жақсы тілек айтып. Иә. Иә, бұйырса Шафкат аға сияқты батыр болсын. Аумин, аумин. Елдің еркесімен серкесі болсын. Жүрмейді елі басын. Біз сіздер, Жандарбек, кел. Бір жағынан ақын, бір жағынан батыр. Абыройлы, берекелі болсын. Мадияр ұлымыз, атанасын қуанышы болсын. Әумин. Барлық жақсылық тілейміз, барлық армандары орындалсын. Әумин, рахмет. Қадамынан нұр болсын. Алпыс. Ал. Бәрекелді. Ал, бәрекелді. Ал. Мен аласын. Отыр. Отырсандарсы, отыр. Шапкат, отырсандарсы. Опа. Не, отыр. Ал, бәрекет. Құтты болсын. Андау тұрп болдың, жаңа мүшін. Жаңа мүшін. Кел. Құтты болсын. Thank you.
достар, осымен бағдарламамыз аяқталды. Түнгі студия бағдарламасының қонағы, қошеметтеріңіз, Шафет Рахмонов. Рахмет, сәттілік тілейміз. Жақсы, рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Қошеметтеріңіз. Саламу алейкум. Осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Ертең 22-ші Наурыз, ұлыстың ұлы күні. Наурыз мерекесі құтты болсын. Түнгі студия бағдарламасының қонағы Ғаділбек Жанай. Ертең кездескенше.